Үйіңізге яқшылық балы қараушылар эфирде Қараша Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың оғай бөлігі. Береміз сол хабарлары. Керу Осетия Аланиядан правительстводын ағзалары бізім республикада қонақта болып кеттілер. Республикада яс епшілерге бизнес орталығында ярдам етеділер. Қарашай Шеркеш республикадан оғай өкімет драмалық театр түзілгенде 5 жыл толды. Түнеулерді Керу Осетия Аланиядың правительствасының ағзалары бізім республикада қонақта болып кеттілер. Бізім юрттың ауыл хозяйства министрі Анзор Баташов қонақлардың оғай районына кетті. Толы хабар Фарида Сидахметованың репортажында. Былтыр көзді Икун халық ауылының яшаушысы Мамет Кумратов өз әйелімін бірінші кере өзінің азбарында алма бауын шашты. Оның күшке ұлы Ставрополиядың баулары деп аталған программа ақында естіп, ата анасын ем өз әйелін бұ істе қатнастырма ой етті. Ойымызда елді нәде сәте чек ұлым келіп айтты, папа сонды программа бар. Сөйтіп етікті қалай өресмейді, етік біз мен балалай ақам үрінткіме ер сүйемен. Құлық өтпеге. Сонымен мен өтімі разы болдым. Сонымен сүйтіп еттік. Еуінде сәтті келіп сатылар. Сау осын программада ойлаған адем. Бек адемдерге бек ярдам. Құлық өтпеге керек. Шаулай семейіміз құлық өтеміз бірге. Сау осын деп құлық бергенге адемдерге. Алды бір сол... Кеше күнді құлық өтпе керек, етпесең бір жатта йоқ. Құлық өтіп, қария қайдейтін жат болаған. Алла берген жатты аляқпыз, берген жатты көріппіз. Бізім министерствамыз, ярдам өтеміз сізге қайды заттан организациядан? Өзім термерске деп ашқамыз ашы енді. Енді со бір Сады Ставрополе памат еткен. Со сау осын көтір жатты енді фермер еткеміз, со фермер бірігіп құлғы етік біз, бір-бірімізге памат етік біз қайды екен. Аламан затымыздан сөріяқ біз, білмейін затымызды үйрентіклер өздері, сөйтіп құлғы етік біз Аллах айтып. Бір проблемамда соғымайдан язды, сол проблематта салай неді етіп, фермерлерімен қосылып машина аляқ бұрмыз бұрын. Бір вада ұзамай болақтығы, не десен, сұсыз болақтығын ар. Соны нетеміз, соны дезатты. Қарашай Шеркеш Республикадың ауыл хозяйства министрі Анзор Баташов, Емноғай районың администрация башысы Мұрат Хапиштов, Керу Осетия Аланиядан келген сыйлы қонақларды Мұрат пен Мариямның бауын көрсетпе әкелгенер. Ставрополиядың баулары деген программа бізім республикада бірнеше ел етімісілі бажалып барады. Бұл фирмадың бас директорының орынбасары Ольга Кашкина істі қайтып түзбеуі керек ақында хабарлады, бірнеше сұрауларға жауап берді. Қонақлар креш құйылған тереклерге, олардың бой тартқанларына қарап, қонақбайларды мақтадылар. Керу Осетия Аланиядың ауыл хозяйства министрі Казбек Вазиев етілген іске жоғары белгі берді. У вас уже работает не первый год, поэтому мы решили приехать, чтобы наши коллеги, ваше министерство, вице-премьер поделились с нами опытом. Мы в Северокавказской республике все плотно министры общаемся с вашим министром Анзором. Мы не как коллеги, даже дружим. И мы всегда делимся теми новшествами, которые у нас, Анзор с нами. То есть мы работаем очень плотно. Это хозяйство наглядное. Наглядно видим, что здесь действительно хозяйская рука, хозяева довольны этой программой, и мы бы хотели в себя тоже такую программу внедрить. Озған елдардың тамамларына көрі, бұл ерде егілген баудан 9 тонна юқ еміз алма болайық. Фарида Сидахметова, Рашид Токов, соң хабарлар. Қазан айының 15-інде Қарашай Шеркеш Республикада оғай өкіметлік драмалық театр түзілгенде 5 жыл толды. Хабарлайды Рабиат Кокова.
Республикада нұғай өкімет драма театрын ашу деген сүйінішілі хаварды республикамыздың башшысы Рашид Темрезов нұғайлар 21-ші өмір тарих, тіл, маданият, ауелгідің келейікке деп аталынған бірінші үлімі практикалық конференциядың қалауында білдірген еді. Әлбетті Қобанда нұғай өкімет театрын ұйғынлауым тұзу халықтың яшауында икон орынды тұтады. Театрдың басшылығының, емоның артистлерінің әрекеті мүлетіміздің маданият тіл асабалығын сақылауға өмірлендіруге қаратылған. Айтпаға Россия субъектлерінің арасында Қарашай Шеркеш Республикасы мүлет театрлардың саны бойынша екінші орынды тұтады. Сүйі оты сөнмесе, айттыру, мархаба, знамя бессмертного полка, если погаснет очах, ем тағы басқа пьесалар бүгінгі күнде қараушылары арасында игі таныс. Ал дегенде, Алла берсін. Бүгін біздің халықта игі күндердің бірісі Ноғай өкімет драма театрдың дүнияға яратылған мереке күні. 5 жыл артта 21-ші өмірдің 15-ші жылында, 15-ші октябрь айында, 15 сәтте, бірінші спектакльді Черкес қаладың өзегінде орыс театрдың сахнасында Ноғай тілде, тұңғыш профессионал көптің негізін кепілеген актерларымыз, халқымыздың адабиятын, маданиятын төрге шығарып, драма искусствоның қалай бір икон сейірлі күші бар екенін ярқыратып көрсеттілер. Сол күнен алып турасын айтсаң, театрымыздың тарихлықта тарих күні деп, Алла бұйыртса, өмір-өмірлерге Ноғай халқ юбилей мереке амалларын белгілеп барыяғына мен шекленмеймін. Не дегенде, халық өз тілін мұтпаса, ар инсан өзін мен Ноғай мүлеттің әдемімін деп санаса, ата-бабалардан қалған әдет жолын жоймай, адаспай, саспай жүрсе, халқымыз дүниядың соңына дейін Аллаһтың өмірімен ару яшар деп білемін. Театр болған елде халықтар ара достық та, татымлық та бар. Театр болған халықта өз мүлетіне алалық, мен сосы халықтың адамымын, мен сосы халықтың уызда тойып өскен инсанлардың бірісімен деп өктем болып, бала шағаларын тәрбиелеп біледі. Театр болған ерде адабият та бар, маданият та бар, нызам да бар, намыс та бар, айтулар да бар, тақпақлар да бар, дестанлар да бар, таварықлар да бар, биулер да бар, ерлар да бар, ойын күлкі той да бар. Бірлік пен достық болған ерде нәсіп те бар, берекет те бар. Бүгінгі игі күнде бәрімізді де 5 жылдық мерекемен құтлаймын. Сосында игі күнде биліктің тамадасы Барсбинұлы Рашид Темірезовке мүлеттіміздің атынан икон мүсіреу разылығымызды білдіреміз. Неге дегенде сол адам болмаған болса, бүгінде, өшеде, ертеңде, бір сүнде Алла берсін, театр болады, болмайды. Алға разы болсын, сау болыңыз. Театр бізім екінші үйіміз дейділер Ноғай театрдың актерлары. Язушылар, шайырлар, журналистлер қалемсіз яшалмайдылар. Біз болсақ сахнасыз дейділер театрдың құлқышылары. Сүйу, кию, қуану, әм қайғыру әне сол сезімлердің барысын театрда таппа болады. Қараушылар бізде театрда күлмеге де, иламаға да, кейфін көтермеге де боладылар. Өз ойымыз ван біз қараушылардың үрек түбіне етпеге, спектакльдегі ойды оларға игі сездірмеге шалсамыз, дейділер актерлар. Театрдың мерекесіне бағысланған беруді келек дүйсенбігін қарама болас. Рабиат Кокова, Людмила Шубокова, соңғы хабарлар. Биыл біздің республикада кішке ем орта епшілік деген мүлет проектінің қалауында менім бизнесім деген орталық ашылынды. Оның құлығы ақында Алимат Матакаеваның сюжетінде қараңыз. Бүгінгі күнде Қарашай Шеркеш Республикасында кішке ем орта епшіліктің 11 мыңнан артық елшілері регистрацияда өткендер. Солардың құлығына ярдам ету үшін яс епшілерді демеулі мұратта мүлет проектінің қалыбында елдің басымын республикада мой бизнес деген атпан яңы орталық ашылған. Әлбетте, яс адамдарды бүтіндімне епшілікпен яңы құлық өтпас айтан яс адамдарды көлем сұраулар туатан бұрлар, олардың көвізатқа қаратылғанларды. Бізім центр құралған айылдың басында біздің центрлер салай Россияның субъектілерінде көп.
олардын маанисы бек үлкөн. Мен ойлонуумман эпчилерге бек үлкөн демөө этебиз деп ойлонуман. Не десең, яс эпчилер, яңы болак, яс адемлер эпчилликпен каршыгиклер көп сурауларман бизге жолукпа болодулар и көп сурауларын биз чечпей болабыз. Биздин Карашай Ширкеш Республикасында 11,000-дан артык эпчилер бар. Зарегистрированы уже. Көбісі үшінде бізім аграрный республика деп айтпа олабыз, ауыл хозяйствоман кашегетан епшілер бізге сорауларман келеділер. Ондан басқа түрлі-түрлі епшілік пен карлейтандар, алу сатуман кашегетан епшілер, яс адемлер, созатларман кашегек яңы болы адемлер бізге сорауларман келеділер. Қолбыздан кеген ярдамды, демеуді сорға етпеге кашегебіз. Бу орталықтың қалыбында республикамыздың епшілерін демеулеу, ясиявқадың инновациялық яратушылығының, регионның социалық тармағын өрлендіру, ауыл хозяйства кооперациясын фермерлерді демеулеу орталықлар құлық өтеділер. Тағы да бір сұрау, міне сіздің орталығыңызда бизнес миссиялар озғарасыз, затқа қаратылғанды сондай амаламалар. Епшіліктің маңызы әр адамға да сол затты сайлағанның өзінің затларын алу сатуман карлейтандарға сатпаға. Сондан себеп бізім айтпа болабыз ең үлкен демеуіміз оларға бизнес миссиялар ұйғыланмағы. Оны ашықлап айтқан заманда бизнес миссия зат деген ол Россияның яңяқ регионларында ұйғыланады. Выставкалар, ярмаркалар, сонда арбір регионның епшілері өзлерінің продукцияларын көрсетпе боладылар, яңы танысуларман келесулер түзбе боладылар. Епшіл болмаға сүйгін, яды өз құлығын яңы ашқан арадем бұл орталыққа келіп, өзінің қызықсындыратаған сұрауларға яуап таппаға боляқ. Алимат Матакаева, Рашид Токов, соңы хабарлар. Сөйлеп олса, бүгінгі күн ақында білдіруді қарама шақырамыз. Бүгін қазан айының 19-нда Қарашай Шеркеш Республикада бұлытлы күн, ямғыр, Шеркес қаласында кеше 12-13 градус, күндіз 16-17. Ноғай районда ямғыр кеше 12-14 градус, күндіз 14-16-ға дейін. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Мына күндерде біздің республикада ковид маразымын ауырғанларының саны өсіп бармаса да өкінішке жоғары санлы болып тұрады. Ноғай халқына өз ойын Қарашай Шеркеш республиканың сыйлы суретшісі мүсінші Қошәлі Зармамбетов айтады. Болған маразды мен ойлайым кетеді деп ойлаймын. Адамдар өздерін сақтасыздар. Мен айтадылар, бір ярым болсын, екі ярым болсын, адамдар бірінсін ұсынды тұрмарек. Сөйтіп тыңлаңыз, о күлкіту, сөйтіп тұрыңыз, айлықта янаспаңыз бір-бірінізге. Сон маска болсын, үйкен адамдар болған ерді. Кейіңіз, негізесе, о мараз бек күшілі, көп адамдар тайып кетті, ятқанай ярық болсын бәрінде, қалғаларға сауық болсын. Ем өзіңізді сақтаңыз. Ойламаңыз, кетер мен маға тиемес деп, ол қайт тиген білмей қалдыр. Егер адамдар ясыйкон болсын, кішкей болсын, ауырған болса, со ауруларға ол тиеді. Сол үшін ойламаңыз, бір-бірге заман ауырып мұтқансыздыр. Ал мен ауру тигенде, сол ауруды ашап басайды. Сол үшін сақлаңыз, да айтам, қарамаңыз, кім маска киеді, кім қайт үйреді, өзіңіз етіңіз. Сіз еттіген болғанда, ән адамдар сізге қарап сөйтіп өтерлер. Сол үшін саулық болсын, өзіңіз сақлаңыз. Балы қараушылар білдіру бөлігі болса өз құлығын бітірді. Тексіз экранлардың алдынан кетпеге асықтыңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бартырайық. Мен болсам сізбен келей күйіма деймам аласамам. Яқшылықтан алыңыз.